Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін американдық панкейк әзірлейміз. Қамырымызды үлкенде ыдысқа әзірлейміз. Ең бірінші жұмыртқаны салып, оны жақсылап соғып аламыз. Сосын аз-аздан қантты енгіземіз, үнемі араластырып тұрамыз. Сосын жып-жылы сүтімізді құямыз, барлығын араластырып тұрамыз. Қопсытқышты қосамыз, тағы араластырамыз. Аз-аздан ұнды енгізе бастаймыз. Үнемі араластырып тұру керек, үрдік қалмау үшін. Ең соңында сары майымызды қосып, бәрін бір келкі масса бойынша араластырып шығамыз. Ысып тұрған құрғақ табамызға панкектерді пісіреміз. Панкектеріміз осылай көпіріп, тесік-тесік бола бастайды. Сөгізде екінші бетіне ақырындап аударамыз. Панкектің екінші беті бірінші бетіне қарағанда өте жылдан піседі. Қалған панкейктерді де дәл осылай пісіріп аламыз. Мінекі достар, бізде өте дәмді және өте жұмсақ панкейктер пісті. Панкейктерді сонымен қатар балмен, немесе шоколадпен, жеммен дастарханға татса болады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен бірге болған Эрика. Күндеріңіз сәтті өтсін.